бәріне сәлем міне Unreal Engine бес бүтін оннан төрт келді ең маңызды сәттердің кейбірін қараңыз біріншіден ю бес бүтін оннан төртте редакторда кейіпкерлерді теңшеуге және анимациялауға арналған қуатты жаңа құралдар бар модульдік басқару жүйесінің көмегімен күрделі егжей тегжейлі графиктердің орнына түсінікті бөліктерден анимациялық бағдарламалар жасауға болады мұнда сіз бірнеше қадамда тректерді қалай реттейтінімізді көре аласыз автоматты түрде қайта конфигурациялау қаңқаның белгілі түрлерінің екі аяқты кейіпкерлерінің анимациясын пайдаланған кезде тамаша нәтижелерді алуды тезірек және жеңілдетеді қаңқа редакторы қазір өнімдірек және көбірек функционалдылықты ұсынады сонымен қатар деформациялық графикті қол жетімді ететін жаңа мүмкіндіктер жиынтығы бар анимацияларды жасау кезінде біз жұмыс процестерін оңтайландыра отырып құралдарымызды интуитивті және сенімдірек етуге назар аудардық мысалы анимацияға ыңғайлы гизмостар тінтуірдің ортаңғы түймешігін пайдаланып кейіпкерлерді жылдам және оңай жасауға мүмкіндік береді ақырында секвенсаде айтарлықтай өзгерістер болды оқылу және пайдалану мүмкіндігі жақсарды соның ішінде көп деңгейлі басқарудың жаңа мүмкіндігі енді қозғалысты сәйкестендіру функциясы өнімділік пен жад көлемін ұлғайту мүмкіндігімен сенімдірек бұл құралдар жинағы енді пайдалануға дайын және ол анимациялық клиптерді таңдау және орындау кезінде оларға өту үшін пайдаланылады ол түсірілген анимациялардың дерекқорын іздеу арқылы ойындағы кейіпкердің қозғалысы туралы ағымдағы ақпаратты кілт ретінде пайдаланады сонымен қатар оның ішкі жұмысы туралы түсінік беретін жөндеу құралдарының жиынтығы бар біз ю бес бүтін оннан төрт жүйесінде көрсету өнімділігін жақсартуға көп күш жұмсадық бұл параллельдеудің жоғары дәрежесін қамтамасыз ету үшін жүйелерді қайта өңдеуді аппараттық сәулелік бақылауға гп даналарын жоюды қосуды шейдерлік компиляцияны оңтайландыруды және б қамтиды нанит бастапқы торды өзгертпестен көрсету кезінде жарықтар мен бұдырлар сияқты ұсақ бөлшектерді қосуға мүмкіндік беретін жаңа теселяция мүмкіндігінен бастап жақсартуларды алуды жалғастыруда сонымен қатар Нанита есептеу материалдары арқылы айнымалы жылдамдықты көлеңкелеу бағдарламалы құралын қосу өнімділікті айтарлықтай арттыруға мүмкіндік береді уақытша супер ажыратымдылық мақсатты платформаға қарамастан болжамды нәтиже беретін тұрақтылық пен өнімділікті арттыруға қол жеткізді ақырында муви ренда греф фильмдерді көрсету кезегінің негізгі жаңартуы түйінге негізделген архитектурасы бар көрсету қабаттарын теңшеуге мүмкіндік береді ию 5 бүтін оннан төрт нұсқасының келесі нұсқасы жетекші хабар таратушылармен бірлесіп әзірленген жаңа маушан дизайн режимін ұсынады ол үш өлшемді фигураларды клондарды эффекторларды модификаторларды аниматорларды және т қоса алғанда күрделі үшт қозғалыс графикасын жасауға арналған арнайы құралдармен жабдықталған бұл шығарылымда виртуалды камера құралына енді Android және ios жүйелерінде қолдау көрсетіледі Вкам жұмыс процестеріне енді макос жүйесіндегі Unreal Engine жүйесінде де толық қолдау көрсетіледі VR кеңістігінде біз акалас және Valve индекс сияқты опанрх қолданбаларын қолдау үшін иxсар креатив фреймворк пайдаланатын жаңа толығымен теңшелетін құралдар жинағын ұсындық ик жүйесінде біз экранда көрсету үшін өріс тереңдігі мақсын қостық камераның нақты әлемдегі орнын және объектив опцияларын пайдалана отырып бағдарлама физикалық объектив тудыратын қосымша бұлыңғырлықтың орнын толтыру үшін реттелетін өріс тереңдігін және жарық диодты қабырғадағы Unreal Engine қозғалтқышын көрсетеді өріс тереңдігінің басқа жақсартуларымен қатар бұл жарық диодты жарықтандырылған қабырға суретте шынайылығы мен сенімділігін айтарлықтай арттырады бұл шығарылымдағы жаңалық Unreal Cloud DC – Unreal engine жүйесінен алынған деректер кешіне арналған дербес бұлттық сақтау жүйесі таратылған пайдаланушылар мен пәрмендерге арналған ол жалпыға қолжетімді желі қосылымдары арқылы кештелген unreal Engine деректерін тиімді ортақ пайдалануға мүмкіндік береді біздің жергілікті деректер орталығымыз сонымен қатар басқа артықшылықтармен қатар жақсартылған деректер өнімділігін жылдамырақ жүктеу уақытын және пай жұмыс процестерін қамтамасыз ететін жаңа сервер архитектурасын пайдалануда бұл Unreal engine бес бүтін оннан төрт негізгі мүмкіндіктерінің бірнеше ғана сіз барлық жаңа мүмкіндіктер туралы көбірек біле аласыз және шығар лымды анрил энджин жүйесіне жүкте аласыз қозғалтқышқа кіру нүктесі ләззат ал